25 қараша елдерге қатысты зорлық зомбылыққа қарсы халықаралық күрес күні болып табылады. Бұл күнді біріккен ұлттар ұйымы белгілеген. Осы күннен бастап әлемнің әртүрлі елдерінде әйелдерге зорлық зомбылық мәселесіне назар аудару үшін 16 күндік белсенді науқан басталады. Бұл шара жыл сайын 25 қараша мен 13 желтоқсан аралығында өтеді. Акцияның мақсаты қоғамдағы әйелдерге қатысты зорлық зомбылықтың алдын алу мен оның жою мәселелеріне көңіл бөлуге арналған. Толығырақ әріптесім Фархат Қауым материалында. Бұл бастама 1991 жылы әйелдердің жаһандық көшбасшылығының бірінші институтында белсенділер тарапынан қолға алынған және жыл сайын әйелдер жаһандық көшбасшылығы орталығының ұйымдастырылуымен өткізіліп келеді. Бұл шара әлемнің түкпір-түкпірінде әйелдер мен қыздарға қатысты зорлық-зомбылықты тоқтату мен жою мақсатында жеке тұлғалар мен ұйымдар тарапынан қолданылатын ұйымдастыру стратегиясы ретінде кеңінен пайдаланылады. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы 16 күндік акция бұл халықаралық көлемде өткізілетін науқан. Оның мақсаты әйелдерге және балаларға қарсы зорлық-зомбылықты жою, қоғамда осы мәселеге назар аударту. Акция 25 қарашада басталып, 13 желтоқсанға дейін жалғасады. Бұл кезең халықаралық әйелдерге қарсы зорлық-зомбылықты жою күні мен адам құқықтарын жалпыға бірдей декларациясының күнімен байланысты. Акцияның негізгі аспектілері, мақсаттары: зорлық-зомбылықты жою, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың қоғамдағы зиянды әсерін түсіндіру, жәбірленушілерді қорғау, оларға құқықтық, психологиялық және әлеуметтік көмек көрсету. Айта кету қажет, акция аясында тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу мәселесі туралы қоғамды ақпараттандыру мақсатында түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Ата заңымыз Конституцияның 17-ші бабында ешкімді зорлық-зомбылық жасауға болмайтындығы жазылған. Сондықтан да осы зорлық-зомбылықтың алдын алу ол басты міндет. Еліміздің биылғы жылдың өзінде мемлекет басшысы осы әйелдердің құқығы, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Оның ішінде осы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуды көздейтін көптеген заңдарға өзгерістер енгізілді. Айта кетейік, акцияның басталуымен облыс бойынша барлық мекемелерде семинарлар мен брифингтер өткізілмек. Бұл шарада полиция қызметкерлері мен еріктілер азаматтарға түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Акцияның басты бағыттарының бірі ішкі істер органдарында есепте тұрған тұлғалар мен проблемалы отбасыларды аралап, оларға қажетті көмек көрсету. Фархат Қаумен, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, 77 News.